Орал өзенінен 4 жасар баланың денесі табылды. Білдіршіннің мәйітін судан құтқару қызметінің мамандары жоғалған балықшыны іздеп жүргенде кездейсоқ тауып алған. Білдіршіннің денесі Орал көпір ауданына жақын маңдағы өзен жағалауынан табылған. Бұл жерге саяжайлар жақын орналасқан екен. Оқиға орнына қалалық полиция бөлімшесінің шұғыл іздестіру тобы жеткен. Қазіргі таңда қайғылы оқиғаның мән-жайын тәртіп сақшылары анықтап жатыр.